сәлеметсіздер ме төртінші сынып оқушылары қазақ тілі сабағын бастаймыз сіздермен кенжебаева ботагөз есенгалиевна балалар бүгін біз қоршаған ортаны қорғау бөлімі бойынша құстар туралы не білемін деген лексикалық тақырыпты өтеміз сонымен бірге зат есімнің жіктелуі деген грамматикалық тақырыпты өтеміз бүгінгі сабақта қандай мақсаттарға қол жеткіземіз бірінші мәтіндегі негізгі ойды анықтаймыз екінші жіктік жалғаулы зат есімдерді мәтіннен табамыз және оларды сөз құрамына талдаймыз балалар мұна суретке қарап бүгінгі сабақта не туралы сөз болатынын бол жап көрейік дұрыс айтасындар, сөретте қыс мезгілі және құстар бейнеленген демек бүгінгі сабақта қыстап қалатын құстар туралы сөз болмақ ал енді балалар бірінші тапсырмаға назар аударайық мәтінді оқып ондағы негізгі ойды анықтайық құстардың әңгімесі мен торғаймын торғаймын шиқ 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 адам тұрағына жақын келіп қоныстанғанымыз қандай жақсы болды бізге адамдар жем су беріп қамқорлық жасайды мен қарғамын қарқ қарқ мынадай қалың қарда дән қайдан табылсын ағаш бір мен, кепкен жеміс шидекпен күн көре тұрамыз да мен сауысқанмын ей hey, қаз сен жылы жаққа кетпеп пе едің түскенде мұнда неғып жүрсің әй саусқан ай танымадың ба біз үй қаздарымыз ғой сен өзің неге жылы жаққа кетпедің деп сұрады қаз Мен! туған жерде қыстайтын отырықшы қыспын ғой мен сияқты алақарға тоқылдақ торғай суық торғайлар да өз туған жерлерінде қыстайды деді сауысқан балалар ойланайық мәтіннің тақырыбы мен мазмұны сәйкес пе мәтінде не туралы айтылған бұл мәтінде тағы қандай ат қоюға болады дескриптор мәтінді түсініп оқиды мәтіндегі негізгі ойды анықтайды иә балалар мәтіннің тақырыбы мен сай мәтінде құстардың әңгімесі айтылған сонымен бірге мәтінде қыстап қалатын құстардың туған жерге деген махаббаты айтылған адамдар оларға қамқорлық жасайды екен мәтіндегі негізгі ой құстардың туған жерге деген махаббаты ал сен мәтінге қандай ат қояр едің өзің ойлан балалар енді себет ойынын ойнаймыз мәтіннен жіктік жалғаулы зат есімдерді теріп түбірімен қосымшасын бөліп себетке жинайық дұрыс торғай мұн жектік жалғауының бірінші жағы қарға мұн жектік жалғауының бірінші жағы Саусқан, мұн жектік жалғауының бірінші жағы қаз дар көптік жалғауы ы тәуелдік жалғауының үшінші жағы мыз жіктік жалғауының бірінші жағы балалар өз жауаптарыңды дескриптормен сәйкестендіріңдер жіктік жалғаулы зат есімдерді табады түбірі мен қосымшасын ажыратады осыны орындай алдыңыздар ма өз өздеріңізге баға беріңіздер үшінші тапсырма жұмбақты оқып шешуін тап ондағы зат есімдерді сөз құрамына талда дескриптор жұмбақты оқып шешуін табады зат есімдерді теріп жазады сөз құрамына талдайды жұмбақ мәтінімен танысайық шұнтиып қос құлағы түнде көрер қырағы тікірейіп айдары егін жауын қырады тап қай құстың ілпілі төрде тұрады балалар жұмбақты мұқият оқып ойланып жауабын жазып апайларыңа жіберіңдер ал енді жұмбақ мәтініндегі зат есімдерді талдайық құлағы құлақ түбірі Ұ, тәуелдік жалғауының үшінші жағы мұндағы қ ы ның әсерінен ғы дыбысына айналып отыр айдары айдар түбірі ұ, тәуелдік жалғауының үшінші жағы балалар егін сөзі зат есім болғанымен ол етістіктен жасалған ек деген егу деген етістік н деген зат есім тудырушы жұрнақ мұндағы к дыбысы іннің әсерінен г дыбысына айналып отыр демек бұл туынды зат есім жауын жау деген бұл жерде дұшпан деген мағынадағы зат есім жау түбірі О. тәуелдік жалғауының үшінші жағы н табыс септігінің жалғауы құстың құс түбірі тың үлік септігінің жалғауы үлпіл түбірі ә тәуелдік жалғауының үшінші жағы Түрде түр түбірі де жатыс септігінің жалғауы жарайсыңдар балалар енді оқу тапсырмасына назар аударайық оқулықтың 54 төртінші бетіндегі ші тапсырманы орындап апайларыңа жіберіңдер онда тиісті жіптік жалғауларын қойып мәтінді көшіріп жаз делінген сендерге сәттілік балалар бүгінгі сабаққа дейін нені білгің келген еді бүгінгі сабақта неден қай тапсырмадан қиналдың және нені білдің нені үйрендің рефлексия парағын жетістік баспалдағын толтырып апайыңа жібер сабақ сендерге ұнады ма мен қуаныштымын мен қазақ тілі сабағы аяқталды сау болыңыздар